әлемдік рейтингте Сметова 6-шы орында тұр. Монгол балуаны 10-5-ші сатыда. Жоқ, 7-ші. 15-ші сатыда деп көрсетті, бірақ дәл қазір әлемдік рейтингте қазір көз жүгіртетін боламыз. Енді оласа маңызды емес. Дей тұрғанмен де бұл қос балуан бір-бірінің қырсырын жақсы біледі. Алғаш рет 2013 жылы Түмендегі Мастерс турнирінде кездесті ширек финалда. Ол кезде Ипон мен Ганбат жеңіске жеткен болатын. Одан кейін 2014 жылы Инчхондағы жазғы Азия ойындарының финалында жолдары түйісті. Ол кезде Елдос Сметов есе қайтарды. Сөйтіп жазғы Азия ойындарының жеңімпазы атанды. Қазақ дзюдошылар арасынан бірінші болып Азия ойындарында жеңіске жетті. Және 2017 жылы дәл осы Будапештте өткен әлем чемпионатында Жұбаныш белдесуінде кездескен. Ол кезде қосымша уақытта Елдос Сметов бір Вазари ұпайымен есе жіберген еді. Болбатар Ганбат ардагер палуандарды бірі 32 жаста. Бұл да әлем чемпионы. Әлем чемпионатында қола алды. Осы Будапештте 2 жыл бұрын. Ал Астанадағы әлем чемпионатында 5-ші орын алған болатын. Рустам Ибраевтан отылды. Өте жылдам және тамаша Вазари ұпайы. Мінекей Елдос Сметовтің жылдамдығы өте мықты. Осы жылдамдығына қарап олар кішкене тоқтап қалады. Қарсыластарының барлығы монғол болсын, жапон болсын, ал қазір ұстау тәсіліне көшті. Есеп ашылуы керек. Жоқ, оған жеткізген жоқ. Жаман емес. Елдостың қарқыны. Елдос биылғы маусымда көп жарыстарға қатысқан жоқ, дей тұрғанмен де қатысқан жарыстарынан жүлдесіз қалмады. Мәселен, жақында биыл Анталияда Гран-приде топ жарды, Париждегі Гранд-слемде күміс жүлдеге ие болған еді. Ал Ганбаттың да қарулы жігіт екенін жақсы білеміз. Сондықтан өте сақ болу керек. Бұрынғы ескі жарақаттарда болды Сметов, бірақ оның барлығынан айықты. Жақындағына Алматы маңындағы Айба спорт кешенінде Қазақстан құрамасы оқу жаттығу жиынын өткізген болатын. Сол кезде бардық, көрдік дайындығын. Жеке бапкері ғалым Жан Жылгелдиев пен де пікірлестік. Дәл қазіргі бабы өте тамаша. Енді 100% деп бағалауға болмайды, өйткені ол 100%-дық бабына осы бір-бір жарым айдың көлемінде нағыз бабына келуі тиіс әлем чемпионатында. Бұтыр жарақатына байланысты әлем біріншілігіне қатыса алмады Бакудегі Елдос Сметов. Ал 2017 жыл осы Будапештте 7-ші орын алып қалған еді. Ғұсман Қырғызбаев екеуі де Жұбаныш белдесуінде жеңілген болады. Әзірге жаман емес. Елдос Сметов 4 белдесу өткізді финалға дейін. Соның үшеуінде Ипонмен жеңіске жетті. Алдымен Мұхаммед Рашахазақты ұтты. Ол енді IGF атынан сынға түскен балуан екен. Одан соң Өзбекстан балуаны Кемран Нұралиевті 1 минут 20 секундта жеңді. Және әлгінде өнер көрсеткен тайпейлік балуан бар ғой. Ұтылайықты жеңді. Ян Кеуквейді 1 минут 21 секундта ұтты, ал Торнике Цекадоемен 6 минуттан аса уақыт белдесті. Ганбат жеңді. Ганбатта 4 белдесу өткізді.
Болгария, Бразилия, Испания, Өзбекстан балуандарынан пасын түсті. Маңдайының тер шыққан екен елді үстінде. Сенімді өзіне. Енді әлем чемпионатына дейін бір ғана жарыс бар. Тағы да гран-при турнирі өтеді. Осы айдың соңында Загребте 26-28 шілде күндері. Бұл біздің балуандарымыздың кімдер баратын белгісіз әзірге. Және тамыз айында, тамыздың 25 мен 31 аралығында Жапония астанасы Токиода әлем чемпионаты өтеді. Бір жарым минутқа жуық уақыт бар. Ганбат қарқынды күшейтті. Елдоста бір ескерту бар. Қазір қорғана жүріп, шегіне жүріп белдесуде Елдос. Бұлай мүмкіндік беріп қоюға болмайды тізгінді. Ақылды жігіт Елдос және қанша шудың арасынан болсын бапкері Ғалымжан Жылгелдиевтің даусын бірден естейді. Кішкене болса да тынығып алды, енді ұстау тәсіліне көшуге болады. Қателеспесе Азия ойындарында иншығында. Осы ұстау әдісімен жеңген еді осы ганбатты. 41 секунд. Мінекей Ғалымжан Жылгелдиев, Қазақстан ұлттық құрамасының бапкері қазір, Елдостың жеке бапкері. Өте білікті, тәжірбелі. Жаттықтырушылардың бірі еліміздегі. Ганбат тәуекелге баруда, ұмтылды алға. Басып тамаша өнер көрсетуде Елдос. Және таза жеңіс. Мінекей белдесудің аяқталуына 13 секунд қалғанда Елдос Сметов Японға, Япон ұпайымен жеңіске жетті. Және алтын медаль. Құрметті көрермендер, құтты болсын. Ганбатты ақыры ұтты. Және таразы басы теңесті. Екі балы. Екіде екі есеп. Талды әлем чемпионатында немесе келесілі олимпиада ойындарында тағы да жолдары түйісіп қалуы мүмкін. Аяғында ауыртып алған секілді Елдос. Қарсыласы нартәуекел деп алға ұмтылды. Сол сәтті тамаша пайдаланды. Мінекей арқадан асыра лақтырды. Жарайсын дейміз Елдос Сметов. Биылғы маусымдағы кезекті жүлдесіне қол жеткізді. Әлемдік рейтингте қазақ балуандар арасынан ең биік сатыда тұрған спортшы. Осы Елдос Сметов 5-ші орында болған. Енді 700 ұпай еншіледі. Осылайша 4-ші сатыға көтеріледі. Әлемдік рейтингте, олимпиадалық рейтингте де ол 5-ші орыннан 3-ші сатыға көтерілуі әбден мүмкін. Тамаша жеңіс Елдосты құттықтаймыз. Осы жеңісмен және бұл жеңіс оның командаласы, оның аттасы Елдос Жұмақановқа жұғысты болсын деп айтайық. Елдос Жұмақанов та финалда моңғол балуаны Херлен Ганболтпен белдеседі. Өте тамаша жеңіс, биылғы нәтижесі өте жақсы. Елдостың